Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қыс ортасында халқы бір шелек көмір таппай, үйін жылы талмаған Қарағанды облысында көмір тапшылығы жоқ. Мұны өңірге келген еліміздің энергетика вице-министрі Ғани Садибеков мәлімдеді. Қарағандыда кәмелеттік жасқа толмаған жақынын Сирияға әкетпекші болған әйелге қатысты сот үкімі шықты. Екі бірдей бап бойынша кінәлі деп танылған 30 жастағы Жансая Танатарова 9 жылға бас бостандығынан айырылды. Қарағанды қаласында еркін және қыздар арасындағы күрес турнирі жалауын көтерді. Қыс ортасында халқы бір шелек көмір таппай, үйін жылы талмаған Қарағанды облысында көмір тапшылығы жоқ. Бұны өңірге келген еліміздің энергетика вице-министрі Ғани Садибеков мәлімдеді. Шенеунік Шұбаркөл көмір разрезінде болып, жағдайды өз көзімен бақылап қайтты. Қыс бойы халыққа қол жетімсіз болып, даудан арылмаған бұл Шұбаркөл көмір разрезі. Кеніштің басшылары Қарағандыға іссапармен келген энергетика вице-министрі Ғани Садибековке өзге аймақтарға 100-ден артық вагон аттандырамыз деп ағынан жарылды. Ал жұрттың тапшылықтан тарығуына сөздерінше ауа райы себеп. Үйткені 112 шақырым жердегі басты көмір жеткізу стансасына ақтүтек бораннан өтуге адам түгілі ауыр техниканың қауқары жетпеді дейді. Станцияның алдындағы қарды жұмысшылар өздері тазалады, бірақ олардың да күші жетпеді. Одан кейін аяздар басталды, техникаларымыз тұрып қалды. Негізі көмір артығымен бар. Ал қыстың аяқталуына үш апта қалғанда кеншілер өңіріне іссапармен келген энергетика вице-министрі тексерістің басталғанын жариялады. Тіпті көмір тапшылығының неден туындағанын анықтау үшін облыс әкімдері бастаған бір топ шенеуніктен құралған арнайы комиссия тағайындалыпты. Қазіргі уақытта осы көмірді жұртшылыққа, тұрғындарға жеткізу мәселесі туындап отыр. Сондықтан біздің министрлікте үкіметтің тапсырмасы бойынша жұмыс тобы көрілген. Қазіргі уақытта біз сараптама жүргізіп отырмыз. Осы сараптаманың нәтижесінде керекті қабылдайтын іс-шараларға өзіміздің ұсыныстарымызды береміз. Ғани Садибеков остан бір ай бұрын үскірік аяз қысқан Алматы облысы қатты отынмен толықтай қамтамасыз етілгенін айтады. Тіпті алматылықтарға 1055 оңтүстік Қазақстан облысына көмірге лық толы 500 жүк вагоны жіберіліпті. Вице-министрдің көңілді көншітетін статистикасына қарамастан көмір қоймаларын аралап үйлерінде әлі де жаурап отырған адамдар бар екен. Ал Шұбаркөл акционерлік қоғамының көмірі Қазақстанның барлық өңірлеріне тасымалданады. Бір тәулігіне Қарағандыдан 600 шақырым жердегі көмір разрезінен қатты отын тиелген 170 жүк вагоны жіберіледі. Компания жұмысшылары күніне 9000 тонна көмір өндіреді екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кәмелеттік жасқа толмаған жақынын Сирияға кетпекші болған әйелге қатысты сот үкімі шықты. Екі бірдей бап бойынша кінәлі деп танылған 30 жастағы Жансая Танатарова 9 жылға бас бостандығынан айырылды. Сотталушы былтырғы жылдың қыркүйек айында Соқыр бекетінің маңынан ұсталған болатын. Сирияға кетпекші болған жерінен ұсталған әйелдің Даиш радикалды ағымның арбауына 2016 жылы түскені анықталды. Енді сот шешімімен Жансая Таңатарова өмірінің 9 жылын қауіптілігі орташа деңгейлі түзеу мекемесінде өтейтін болады. Бұдан өзге сотталушыдан тергеу барысында жасалған сараптама үшін үкімет қазынасына 69559 теңге өндірілетін болды. Таңатарова Жансаяны Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 259-ші бабы 2-ші тармағы, 257-ші бабының 3-ші тармағы бойынша кінәлі деп табылсын. Жазаны өтеу мерзімі 2017 жылдың 15-ші қыркүйегінен басталсын. Ал Жансая Таңатарованың жақындары 15 күннен кейін заңды күшіне енетін сот үкіміне қайта шағымдануға бел буып отыр. Өйткені айтуларынша, тергеу барысында әйелдің кінәсін дәлелдейтін айғақ заттар табылмады. Оның үстіне қайын інісін шетел асырмақ болғаны да толықтай расталмай отыр дейді. Түк жасаған қылмыс тоғыз жыл арқалап отыр. Қандай дәлел бар? Қалтасынан жарылғыш зат тапқан жоқ. Үгіт насихат парақтар тапқан жоқ. Үйінен тексеріп түк тапқан жоқ. Не үшін сонда тоғыз жыл беріп отыр?
Ал сот материалдарына сай 30 жастағы әйел ланкестерге медициналық көмек көрсету үшін Сирияға кетуді былтырғы жылдың тамыз айында жоспарлаған екен. Бір жыл бұрын сотталып кеткен жолдасының інісін өзімен бірге кетуге көндіріп, оған жалған құжатта жасамақ болған көрінет. Бірақ жас өспірімнің анасы 17 жастағы ұлының төл құжатын бермеген соң сотталушының ойы іске аспапты. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінде консультативтік кеңесші органының биылғы жылдағы алғашқы жиналысы өтті. Кездесу барысында өткен жылдың қорытындылары шығарылды, сондай-ақ алдағы 12 айға міндеттелген тапсырмалар талқыланды. Өткен жылы облыстық ішкі істер департаментінің консультативті кеңесші органы үш кездесу өткізген. Онда Қарағанды облысы тұрғындарынан келіп түскен 10 өтініш қаралды. Яғни жауапты мекеме қызметкерлері Шалғайда орналасқан елді мекендерде халық жиналыстарына қатысып, олардың өтініштерін қабылдауы қажет. Содан кейін ол өтініштер органның отырыстарында талқыланып, тиісті шешімдер қабылданады. Мысалы, орталық полиция басқармасы прокурорлармен бірлесе күш салу арқылы қала тұрғынына 4 миллионға жуық ақшасын қайтаруға көмек. Алғайдағы аудандар мен ауыл тұрғындары көп жағдайда өздеріне қатысты болсын, өзге мәселелер болсын, шағым өтініштерін полицияға жеткізу үшін байланысқа шығу қиындыққа соғатын жасырын емес. Сол себепті де біздің органның өкілдері халық жиналысына қатысып, өтініштерін қабылдауы қажет. Бұдан бөлек консультативті кеңес мүшелері ішкі істер органдарының жұмысының ашық жүргізілуін қадағалау үшін кез келген ішкі істер бөлімдерінің ғимараттарына кедергісіз кіре алады. Аталмыш жауапты мекеменің құрамында тілшілер, үкіметтік емес ұйымдардың және қоғамдық бірлестіктердің өкілдері бар. Консультативті кеңесші органның басты міндеті халықтың полицияға деген сенімін арттыру, ішкі істер органының жұмысының ашық жүргізілуі болуы керек. Сондай-ақ бас қосуда елбасы жолдауында қойылған міндеттер, тапсырмалар және органның халықпен тығыз байланыста болуы талқыланды. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегі де екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Ақпанның 15-інде ауған соғысының аяқталғанына 29 жыл толады. Айтулы күнге орай облыстық тарихи өлкетану музейінде ауған соғысының ардагерлеріне арналған көрме ұйымдастырылды. Сондай-ақ ардагерлермен қоғам өкілдері және студенттермен кездесу өткізілді. Кездесуде ардагерлер соғыстағы қиын кезеңдер жайында баяндап, көпшіліктің сұрақтарына жауап берді. Облыстық өлкетану музейінде ауған соғысының ардагерлері қолданған заттары, батырлар туралы естелік материалдар, кітаптар бар. Ол дүниелер мұражайда осы соғыстың майдангерлеріне арналған бұрышта тұрады. Жүректе қалған естелікті көрмеге де осы мұражайдағы сақталған майдангерлер жайындағы заттар қойылды. Сонымен қатар Ауғанстандағы соғыс туралы деректі фильм көрсетілді. Ауған соғысының ардагерлерінен алынған жеке материалдар, фото, суреттер, хаттар, сол ауған соғысының кезінде болған қару жарақ сондай сақталған. Мұражайымыздың Совет үкіметіне 40-60 жылға арналған Қазақстанның уақыты, Совет үкімет дейміз ғой біз, сол уақытқа арналған залда арнайы бұрыш бар. Сол соғысқа арналған. Ауған соғыс ардагерлерін еске алу, майдангерлерді құрметтеу шарасы ақпанның 5-нен басталып, қоғамдық орындарда кездесулер өткізілуде. Елімізден ауған соғысына 22 мың, Қарағандыдан 2 мың адам қатысқан. Ал олардың ішінде 86 жерлесіміз қаза тапқан екен. Ауған ардагерлері майданнан қайтпаған ерлердің отбасыларына көмек беріп келеді. Школдарда, институт, университеттерде, бәрі жерде, музейлерде солай осылай қатысамыз, кездесеміз. Бізге өте қуанышты деген, енді бізге өте құрмет осылай елдер бізді ұмытпай шақырып жатқандарына. Өткен тарихты еске алу, батырлардың ерлігін насихаттау жастарға үлкен тәрбие береді. Батырларды еске алу шарасы ақпанның 15-іне дейін жалғаспақ. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды қаласында қыздар арасындағы және еркін күрестен турнир жалауын көтерді. Бұл додаға 1995 және 2000 жылдары дүниеге келген жасөспірімдер қатысады. Айтып өтер болсақ, жарыста палуандар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынайды. Бұл жарысқа еліміз бойынша 500-ге тарта спортшы атсалысты. Солардың бірі Самат Маратұлы. Шығыс Қазақстан облысынан келіп отырған жас палуан еркін күреспен 5 жасынан бері айналысып келе жатқандығын айтады. Қазіргі уақытта спортшының қанжығасында облыстық және республикалық деңгейдегі жарыстардың жүлделері бар екен. Марат бүгінгі додада 65 килограмм салмақ дәрежесінде өнер көрсетті. Бірінші белесінде Астанамын балуанымен күрестім. Өзім жақсы настроймен шығып, оны 10-0 минутуға Аллаға шүкір. Қазір спорт шеберіне үміткермін, иншалла. Үш күнге созылатын жарысқа 16 команда атсалысып жатыр. Әр команда сапында 16 спортшыдан бар. Айта кетер болсақ, дәл осы турнир өткен жылы алғаш рет Маңғыстау облысында өткізілген болатын. Жарыстың бас төрешісінің айтуынша, қазіргі таңда елімізде ересектер арасындағы еркін күреске және әйелдер күресіне ерекше көңіл бөлінуде. Жалпы Қазақстан бойынша айтатын болсақ, жеке облыстарымызда еркін және әйелдер күресіне өте көңіл жақсы бөлінуде. Облыстық басқармалар жағынан, федерация областной дейді, сол федерация жағынан өте жақсы көңіл бөліп отыр. Осы жарыста ерекше көзге түсіп, жеңімпаз атанған спортшылар ұлттық құрама сапына алынатын болады. Сонымен қатар әлем чемпионатына жолдамаға да ие болады. Айта кетер болсақ, әлемдік деңгейдегі дода қарашайында Румынияда өткізілетін болады. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высоков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінге арнамыза келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табасыздар. Сіздермен қоштасамын. Амандықта жүрсеңіз.